Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Жыл басынан бері ұйымдастырылған әкімдердің халықпен кездесуі жалғасуда. Ордабасы ауданының басшысы Нұрбек Бадырақов бұл жолы Шұбар ауылына барды. Онда ауылда атқарылып жатқан жұмыстар жайында баяндаған әкім алдағы жоспармен де бөлісті. Тұрғындар өздерін алаңдатқан сұрақтарын қойып, тұшымды жауаптар алды. Ордабасы ауданына әкім болып тағайындалған Нұрбек Бадырақов президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында 10 ауылдық округтегі 57 елді мекеннің барлығын аралап, әр ауылдың халқымен кездескен болатын. Сол кезде Шұбар ауылдық округі тұрғындары тарапынан 30 ұсыныс айтылған еді. Оның 14-і коммуналдық сала болса, 10 мәселе ауыл шаруашылығы саласына қатысты. Бүгінде бекітілген кестеге сәйкес аудан басшысы Шұбар ауылының жергілікті тұрғындарымен жүздесті. Сат өткен кездесудегі тұрғындар тарапынан көтерілген өзекті мәселелер бойынша атқарылып жатқан жұмыстардың барысымен таныстырып, басқа да проблемалардың шешілу жолдарын бірігіп талқылау. Азаматтардың өмір сапасын жақсарту ісінде қосымша ұсыныс пікірлерді тыңдау. Шұбар ауылында ауыз су жүйесін жақсарту туралы мәселе көтерілді. Бұл объектіге мен өзім екі рет барып келдім. Алдын сіздер осы мәселені көтерген кезде, одан кейін арнайы өзім барып келдім. 2012 жылы жалпы осы ауыз су жүйесі салынған 700 абонентке 700 абонент. Абонент дегеніміз жалпы су пайдаланушылар. Қазіргі таңда су пайдаланушылардың саны 1005-ке жетті. Яғни 300 адамға су пайдаланушылардың саны артып отыр. Әр пайдаланушылардың саны есептейтін болсақ 3-4 адамнан болғанда, мына мысалы жағы 300 абонементімізді есептей беріңіздер. Қанша су тұтыну көлемін қажеттілігі артып отқан. Бұл бір. Екіншіден кезінде осы 2012 салынған кездегі ауыз су мұнарасының қажетті көлемде су жиналмауы керісінше жағдай жасалып қойған. Негізінен ана су мұнарасына башняға су жиналып барып, сол судан халыққа тарқатылатын болса, бұл жердегі сіздердің пайдаланып болған кран жабылғаннан кейін артық су келіп башняға жиналады. Сондықтан керісінше болып қойған. Біз осыны қалпына келтіру үшін қазір ауыз су жүйесін қалпына келтіру үшін ЖСХ әзірлеуге тапсырманы бердім. Осыны біз қайта жандандырамыз бірінші кезекте. Сонда біз толыққанды мына қырдағы ауылдар бар, үйлер, соның барлығын сапалы ауыз сумен 24 сағатта қамтамасыз етуге қол жеткіземіз. Мен ойлап отырмын, кешенді жоспарға сәйкес 24-ші жылға бітіреміз деп. Одан бөлек жаңа ауыл әкімімен өткенде де мәселе көтергенбіз. Бұрынғы ескі мына су мұнарасының орнын қалпына келтіретін болсақ, ар жақтағы қырдағы биіктегі тұрған тұрғындарды үздіксіз сумен қамтуға мүмкіндік туады деп. Шұбар ауыл округінде қарасты 6 елді мекен бар болса, оларда 11 мыңнан астам халық тұрады. Ауылдарды дамытуға мемлекет тарапынан көптеген қолдаулар көрсетіліп келеді. Жыл санап ауылдарға бөлінетін бюджет көлемінің арта түсуі осыған дәлел. Бадырақов өз баяндамасында аталған ауылдың әлеуметтік-экономикалық дамуының кешенді жоспарына сәйкес 16 миллиард теңге қажет екенін айтады. Осы Шұбар ауылдық округін қарайтын болсақ, жаңағы жалпы есептелген кешенді жоспардағының 16 миллиард 700 миллион теңге қажет екен. Қазір сіздер тағы да көтересіздер бұл мәселелерді. Осыған дейін көтеріліп келатқан мәселелер, міне 16 миллиард 700 миллион теңге дәл қазір біздің проблемамызды шешетін қаржы. Сондықтан біз де бұны енді жағы бюджетімізге, облыстың, республиканың бюджеттеріне қарай кезең-кезеңмен бөлеміз. Ең негізгі енді 10 мәселе болатын болса, 10 мәселенің ішіндегі халықтың көпшілігі сұранып отырған, толғандырып отырған мәселелерге біз көңіл бөлетін боламыз. Енді жаман емес, ауылда қазіргі таңда газдандыру жұмыстары басталып кетті, оны өздеріңіз білесіздер. Шұбар, Береке, Сарытоғай, Тоқсансай 4 ауылда қазір газдандыру жұмыстары жүріп жатыр. Шамамен жобаның құны 1 миллиард 200 миллион теңге. Қазіргі таңда осы 50%-ға жуық қаржысы бөлінді. Келер жылы бұл жұмыстар өтпелі, келер жылы аяқталады деп отырмыз. Одан кейінгі Аққойлы ауылындағы ауыз сумен қамтамасыз ету жобасы құны 324 миллион теңге. Бүгінгі таңда 323 миллион теңгесі бөлінді. Біз осы қазан айында толыққанды береміз бұл пайдалануға. Қазіргі таңда сол жердегі тұрғындардың үйлеріне қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Одан кейінгі Береке ауылында мектепке баратын жолға орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді.
21 milyon tenge bölünüp 700 şakırımı asfalttandı. Odan kiyin jağı gaz meselesine endi ichki jüyelerin bär jürüp jatır. Kaşan kosulat degen mesele tağı tolgandırat. Sonduktan bizge mine kartadan körüp otursuzdar. Mine kök ben sızık sızılgan jağı men aytkan ağıldar. Şubar, Береке, Сарытоғай, 90 сай. Бұны мен жаңа айттым, 1-2 миллиард теңгеден асат құны. Бұны келер жылға өтпелі, бұны бітіреміз. Біткеннен кейін бізге бұған келетін газдың трубасы керек жеткізуші дейді. Олау қызыл сызықпен сызылған магистралды газ жеткізуші құбыр. 3-2 миллиард теңге құны. 3-2 миллиард теңге. Ол бітпей, мына жақтың бәрін бітіргенімен газ жоқ ары қарай кемейді. Сондықтан қазір оны бірінші кезекке басымдыққа беріп отырмыз. Осы КТЭЗ дейміз, ол Қазақ-Түрік индустриалды зонасы дейді, яғни Бадам жақтан тартылып келетін біздің газ жеткізуші магистралды құбыр. Кездесуде шағын және орта кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы, инвестиция тарту, әлеуметтік-коммуналдық сала бойынша жүзеге асатын маңызды жоспар жұртшылыққа таныстырылды. Шұбар ауылдық округінде жалпы 67 көше бар, оның 31 көшесі асфальтталған, 31-іне қиыршық тас төселген. 10521 гектар аумақты құрайтын ауыл шаруашылықтың суармалы жері 1242 гектар болса, 4367 гектары жайылым жерлер. Тұрғындар тарапынан қойылған сауалдар бойынша жайылым жер мәселесі де айтылды. O şurada kadar ahim oturan kezinde 434 hektar boğan. Ya tosun saydın jayılım yeri. Bırak moratoriyga baylanıştı. Ya gosak tala almay qalamız. Sen nur boldun kezinde gosakçısını aldık. 370-ge qısqarıp qalğan. Ar jağında 60-ga. 70 hektar yer joq. Ol qayda ketti bilmeymiz. Ана күні жердің шекарасын белгілеген кезінде мен басында болдым. Ауылдың кіреберісінен бастап арық басына дейін болды. Жаңағы жайылым жер. Ауылдың үсті ғана. Бұрынғы бекітілген мына төстіктің қорасынан ар жағында батыс Еуропаның жолына дейін деп айтылған бізге. Ана күні өлшеген кезде ауылдың бергі басын Шұбарға қарай бетін мына біреудің жері, ана біреудің ол кім екенін білмейді. Сонда ар жақта жайылым жоқ. Бірақ ол жер қазір жайылып жатырмал. Ертең біреуге сатылып кетсе, жаңа сіз 23 жыл анықтаймыз 24-те деп отырсыз ғой. Оған дейін әкім дауысып кетеді, әкім ауысқаннан кейін ана жер дауысады деген сөз. Түсінікті. Біреуге сатылып кетсе, ертең келеді де ол бауын ба, жа қорасын ба салып қояды. Жайылымда жоқ, ештеңе жоқ. Жайылым жердің тапшылығына қатысты аудан басшысы Нұрбек Бадырақов талайдан бері түйіні тарқатылмай келе жатқан проблемаларға былай деді. Мен жаңа айтып отырмыз, жалпы 111 мың гектар біздің жайылым жеріміз бар. 111 мың гектар ауданда. Соның 17 мың гектары ғана қазіргі таңда ортақ жайылымда. Жалпы малдың бәрін есептейтін болсақ, бізге әлі қосымша 111 мыңнан бөлек 56 мың жайылым жер керек. Оның бәрінде енді жеріміз осы, малымыздың нормативіне байланысты малда өсіп жатыр. Сондықтан мен айтқам, тек қана бірінші кездегі қайтарылатын 23 мың гектарды ғана емес, бізде енді 17 мың үстіне тағы да 23 мың деген жоспар болған бастапқы кезде. Сондықтан мен кешегі аппараттық мәжілісте айттым бұл мәселені. Жалпы аудан, бір ауылдың картасын жасап, сол картаға байланысты қанша жайылым жерлері бар қосымша, соның барлығын тізімге сәйкес қайтару мәселесін жолға қойдық. Сол кезде сіздің айтқан жаңағы мүмкін басқа санатқа ауысып құрылыс нысандары салынатын бір жерлер болмаса, негізінен жаңағы ортақ жайылымға қайтару мәселесін біз толыққанды қолға аламыз. Кездесу соңында азаматтарға жеке қабылдау өткізіліп, айтылған мәселелер хаттамаға енгізілді. Әрбір мәселе бойынша жауапты мамандарға тапсырмалар берілді. Салтанат Рүстембек, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.